Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бұл қарапайым математика және сіздермен бірге Мейірбек Жоламан. Бүгін біз номері 26-шы сабағымызды бастаймыз. Айырмалық салыстыруға берілген есептер. Сен бір амалмен шығарылатын есептерді модельдеуді және шығаруды үйренесің. Бірінші есеп, есепті шығар. Ағам 11 жаста, ал қарындасым 6 жаста. Ағам қарындасымнан неше жас үлкен, қарындасым ағамнан неше жас кіші. Ағам 11 жаста, қарындасым 6 жаста. Бір-бірін салыстырып, қанша жас үлкен немесе қанша жас кіші екенін табуымыз керек. 11-ден 6 азайтамыз, 5-ке тең болады. Жауабы: ағам қарындасымнан 5 жас үлкен, қарындасым ағамнан 5 жас кіші. Есептің әртүрлі екі сұрағына жауап беру үшін неліктен азайту амалын ғана қолданын түсіндір. Бір-бірін салыстырған кезде біздер 5 деп жауап бердік. Бір саннан екінші саннан неше бірлікке артық не кем екенін білу үшін үлкен саннан кіші санды азайту керек. Қанша артық, қанша кем деп сұрайтын болса, біздер үлкеннен кішісін азайтамыз. Құрметті ата-аналар және оқушылар, біздер 2-ші сынып математикасының 1-ден 20-ға дейінгі сабақтарын YouTube-қа толық жарияладық. Енді 21-ші сабақтан 136-ші сабаққа дейін, яғни 31-ші мамырға дейінгі сабақтардың толық нұсқасы тек қана Instagram жабық парақшасында жарияланады. Жабық парақшаға кіру құны 6000 теңге. Бір рет төлем жасайсыз да, алдағы болатын сабақтардың барлығын жабық парақшада көре аласыз. Тіркелу үшін 8 747 758 8696 менеджер нөміріне хабарласыңыз, немесе сол нөмірге WhatsApp-қа жазыңыз. Менеджерге жазсаңыз, сізді тіркеп береді. Сіздерге сәттілік тілейміз. Келесі сабақта кездескенше.